2020 жылдың 3 және 12 ақпан күндері республика бойынша өзін-өзі тану пәнінен махаббат пен шығармашылық педагогикасы атты тақырыптағы 10 күндігін өткізу шарасы Жетісай ауданына қарасты Мұхтар Әуезов атындағы номер 31 жалпы орта мектебінде де жалғасын тапты. Толығырақ алдағы бейнематериалда. 1985 жылдан бері жұмыс жасап келе жатқан білім ошағында 632 оқушы білім алуда. Тек білім беріп қана қоймай, оқушылардың шығармашылық қабілетінде шыңдауда. Оған дәлел жыл бойына ұйымдастырылып келе жатқан мәдени шығармашылық кештер, неше түрлі апталық сабақтар дейді мектеп директоры Қыдырбек Кеңесбекұлы. Жалпы мектебіміз бойынша қазіргі таңда биылғы 2019-20 оқу жылында бітіруші 42 оқушымыздың 26 оқушы ұбт-ға барады. Ал оның ішінде жалпы бітіруші санынан 3 оқушымыз алтын белгіге үміткер болып тұр. Әзіргі таңда 9 сыныптан 3 оқушымыз үздік аттестатқа үміткер оқушыларымыз бар жалпы мектебіміз бойынша. Енді әртүрлі ұлы ғұлама Абай Құнанбаевтың 175 жылдығына байланысты мектебімізде әртүрлі іс-шаралар өткізілді. Оған мектептің қазақ тілі әдебиеті пәнінің мұғалімдері атсалысуда. Соның нәтижесінде әртүрлі енді мынау әзіргі таңда осы 3 мен 10-ның арасында өзін-өзі тану бойынша іс-шара ұйымдастырылды. Оған міне сол өзін-өзі тану пәнінің бірлестігінің жетекшілері Анарбаева Гүлмира, Түлкібаева Ләззат, Нәдірбаева Гүлзағила апайларымыздың ұйымдастыруында 10 күндік іс-шара басталды. Бүгінгі шарада 1-ші сынып пен 11-ші сынып оқушылары дерлік қамтылған. Сабақтың басты мақсаты оқушылардың мейірімділік ұғымы туралы түсініктерін кеңейтіп, адамгершілікке, сыйластыққа, бір-біріне деген сүйіспеншілікке, имандылық пен шыншылдыққа тәрбиелеу. Жүректің көзі ашылса, хақтықтан түсер сәулесі, іштегі кірді қашыса, адамның хикметке үлесін, адамның көңілін басып тұр, қараңғылық пердесі, ақылдан бойы қашты ойында бірақ шаруасы, кітапты молда тегіс оқыр. Бүгінгі шарада баланың бойына рухани адамгершілік қасиеттерді ұялату, жақсы жаманды ажырата білуге, адамдық қасиеттерді игеруге ықпал ету дейді мектеп ұжымы. Мінекей бүгін біздің мектебімізде махаббат пен шығармашылық педагогикасының 10 күндігінің 2-ші күні өтіп жатыр. Бүгін біз оқушыларменен балаға деген сүйіспеншілік тақырыбында ата-анаменен байланысты ашық тәрбие сабағын өттім. Мұндағы біздің мақсатымыз бала мен ата-ананың арасындағы кейбір түсініспейтін мәселелерді, кейбір жақсы құндылықтарды жаңа қалыптастырып, түсініксіз нәрселерді жою болатын. Ата-аналарымыз жаңағы өзін-өзі тану пәнінің құнды екенін көре отырып, және одан дұрыс шешім қабылдап, оның маңызды пәні екенін сезіне білуі. Балаларымыз қазіргі заманға лайық, мейірімді, адамгершілігі мол, рухани адамгершілік қасиеттерді бойына сіңіріп өсу үшін біз барлық жағдайда осы өзін-өзі тану пәнінің сабақтарына оның қасиеттерін түсіндіруге тырысамыз. Сондай-ақ іс-шара соңында адам бойындағы асыл қасиеттер жайында сөз қозғаған оқушылар өз пікірлерін бөлісіп, өскелең жастарға өзін-өзі тану пәнінің берер пайдасын айтып өтті. Ізгілік, сыпайылық, қайырымдылық деген қасиеттердің бәрі отбасымыздан, өзіміздің қоршаған ортадағы достарымыздан, туған-туыстарымыздан барлығынан жақсы қасиеттерді жинай аламыз. Бүгін міне өзін-өзі тану апталығының 10 күндігі келді. Соған орай Анарбаева Гүлмира апай бүгін ашық тәрбие сағатын өткізді. Негізгі тақырып, негізгі мақсат ата-ана мен баланың арасын жақындастыру үшін, одан сайын бір-біріне махаббатын арттыру үшін. Түйген ойым, ата-анаға ешқашан ренжімеу керек. Алған әсерлерін бөліскен оқушылар әр оқу жылында мұндай іс-шаралар легі көп болса екен деген ұсыныс тілектерін білдірді. Аллаберген Құлша, Азат Нысанбаев, ақпарат Жетісай ауданынан.